Сәлем, YouTube, бұл азы кезет арнасы. Компьютердегі мониторда қанша герц қалай біледі, сол жөнді айтатын болам. Жалпы бұл жөнді ол жас сұраған болатын, яғни ВК-да монитордың қанша герц екен қалай біледі деп. Бұны білу өте оңай. Ең алдымен Windows 8-ді көрсетейін, яғни өзімдікі Windows 8. Түтірдің оң жағын басасында разрешение экраны дегенді басасының. Сон басқаннан кейін мына жерде дополнительный параметры. Содан кейін монитор міне мына жерде көрініп тұрады, яғни қанша герц екен. Менікінде 60 герц. Ал егер де сенде Windows 7 болатын болса, яғни пуск, панель управления, экран, дополнительный параметр, сол жерде көрінетін болады. Ал егер де сенде Windows 10 болатын болса, онда жаңағыдай жұмыс үстінде тұрасында түн төрдің оң жағын басасың. Сосын параметр экрана, экранды басқаннан кейін свойства графического адаптера деген басасың, соны бассаң монитор деген болады, сол жерде көрінетін болады. Жалпы түсінікті болды деген ойдамын, келесі видеода жүздескенше.